Сонымен бірге қарттар күніне орай классикалық шахматтан қалалық жарыс өтті. Оған 20-ға жуық әуесқой ойыншы қатысты. Аталған жарыста аға буын өкілдері мен жастар шеберлік сынасты қалалық ішкі саясат бөлімінің қолдауымен өткен шараның негізгі мақсаты шахмат ойынын жастар арасында кеңінен насихаттау. Үлкендермен бірігіп жарыстыру арқылы дамыту. Енді бұл турнирдің басты мақсаты осы ең бірінші жүйелі ойлауға адамды дайындайтын, жаңа итермелейтін, тез шешім қабылдауға шынықтыратын, дайындайтын спорт шахматты мына халыққа кеңінен насихаттау, соның ішінде жастардың арасында. Енді үлкендеріміз көбісі ойнайды, қазір жастарымыздың көбіне көп шахматқа қызығушылығы ондай жоқ. Сол жастар арасында шахматты кеңінен насихаттау және шахмат ойынына деген қызығушылығын арттыру мақсатында біз аға буын өкілімен бірге жастарды бірге сайыстырып жатырмыз.